Сәлем достар, достар, мен бүгін сіздерге Ақылды қыз бірінші серия. Ой, таң атып қалыпты ғой. Мен барып жуынып алайын. Так, кеттім. Так, қой, душқа түсіп алайын. Болдым. Так, енді барып таңғы асымды ішіп алайын. Бірінші су ішіп алуым керекпін. Таңғы ас ішпестен бұрын су ішіп аламын. Так, болды. Шайымды қайнатайын. Так, мынау мынақа, кружкамды мынақа. Так. Мен таңғы асқа жұмыртқа қуырамын және оның қасына жүзім жеймін. Так. Осыған істейін. Так, екеу. Ал қалғанын мен холодильникке қоямын. Так, шайым қайнады, енді құйып алайын. Так, сосын мектепке барамын. Так, тез-тез жеп алайын. Так, болды, енді ыдысымды жуып алайын. Так, жуып болдым. Енді орнына қояйын. Қой, енді мен кеттім. Так, мен түсте оқимын, сондықтан сабағымды тез-тез жазайын. Так. Так, болдым. Енді мен сабағымды салайын. Так. Бүгін бізге 3 сабақ болады, сондықтан бүгін аз-ақ сабақ болады. Дәптер обязательно. И сосын мынау блокнотым. Оны. Так, қой. Так, сабағым салып болдым. Енді мынау сумкамды осы жаққа қояйын. Ал қазір мен киімімді ауыстырып алайын. Так, мен мектепке кететін киімім бар ма? А, ой, осы. Осыны шығарып қояйын. Ал қазір мен осы киімімді киіп алайын. Так, қой, барып теледидар көрейін. Так, о, қандай конкурс болып екен? 1 сағаттан кейін. Так, қой, сағат неше болды? Сағат уже 12 болған шығар. Ал мен сабағым бір отызда басталады. Сондықтан мен бірінші, так, тамағымды ішіп алайын, түскі асымды. Мен түскі асымды, түскі асым менің, давай торт жейін. Мен торт өте қатты жақсы көремін. Мына жақта ыдыс. Мынау кружкамды алып алайын. Шайымды құйып алайын. Так, енді жеп алайын. Өте дәмді. Так, мен енді мектепке ақша алып кетейін. Мына киімімді киіп алайын. Ой, мен ақшам қайда екен? Так, қой, кеттім. Так, мектепке барайын. О, қалайсың, подруга? Жақсымын. Өздерің қалайсыңдар? Ой, сол біз, ой, уже қоңырау болды, ішке кіру болды. Кейін сөйлесеміз, жүре ме? Жарайды, кеттік. Жүріңдер. А, ой, жарайды, кеттік. Так, қой. Так, қой. Мынау немді алып алайын. Так, балдар, бірінші сабақ бізде математика. Математикадан не бердім? Номер 5-ші есепті бердіңіз. Жарайды. Кім айтады? Апай, мен айтайын. Жарайды, айта ғой. 9 А тең 9 көбейтілген 9 тең 81 сантиметр квадрат. Молодец, отыр саған 5. Аяна. Так. Апай, мен айтайыншы. Жарайды. Так. А тең 4 көбейту 3 тең 12 сантиметр квадрат. 9 көбейтілген 9 тең 81 сантиметр квадрат. Молодец, сен, Аяру, сен 2 есеп шығарып келіпсің, саған бүгін 5. Рахмет, апай. Так. Так, балдар, бізде енді қалғандарын айтыңдар. Так, Айжан, сенен бастайық. Апай, мен ұмытып кеттім. Апай, мен ұмытып кеттім. Не үшін? Кәне, себебін айт. Бізде свет сөніп қалды. Өтірік айтпа. Кеше ешкімнің үйінде свет өшкен жоқ. Жарайды, саған менің атымнан 4. Сен шамалы сабағыңды 5-ке оқисың, бірақ бәрібір де кезде орындамайсың. Так, Айсұлу. Так, оқи ғой. 4 көбейт А тең 4 көбейту 4 тең 16 сантиметр квадрат. Молодец, отыр саған 5. Так, енді бізде оқымаған Томирис пен кім қалды? Аяжан қалды. Так, сендер. Апай, біз ұмытып кеттік. Отырыңдар. Сендерге де 2. Апай, неге Айсұлуға ма, Айжанға ма сіз 2 қойған жоқсыз, 4 қойдыңыз ғой. Қазір әпсе 3 қып тастаймын бағанды. Жарайды. Тақта бүгінгі күнді жазыңдар. Так. Мен қазір сендерге есеп беремін. Так, сабақ аяқталды. Тыныш шуламай қайтыңдар. Жарайды. Мен жолдан бір нәрсе алып алмасам, әпсе қатты қарным ашып тұр. Сау болыңыз, апай. Сау болыңыз, апай. Так, қой. Кеттік. О, сен бүгін 5 алдың ғой. Иә. Мен ұмытып кеттім. Өйткені кеше бізге қонақ келген, сосын столдың астына математика кітабымды қойып қойды. Неге апайға айтпадың? Апай сенбей ма деп ойладым, сосын айтпай қойдым. Жарайды. Ендеше жүр, бірге қайтайық. Так, балдар, тез-тез қайтыңдар. Жарайды, апай. Так, кеттік. Достар, осымен біздің Ақылды қыз бірінші серия аяқталды.